Қайырлы кеш, эфирде жаңалықтар, студияда Бердібек Қарымбай. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталайық. Семей қаласына жаңа әкім тағайындалды. Қаланың жаңа басшысы Нұрымбет Сақтағановты облыс әкімі мәслихаттың кезектен тыс сессиясында активке таныстырды. Семейде былтыр 23 отбасы атаулы әлеуметтік көмекті заңсыз алған. Олар барлық қаражатты мемлекетке қайтарған. Семейде екі полиция қызметкері 4 адамнан тұратын отбасын өрттен құтқарды. Алдын ала мәлімет бойынша үй толығымен жанып кеткен. Зардап шеккендердің өміріне еш қауіп жоқ. Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметовтың өкімімен Семей қаласына жаңа әкім тағайындалды. Бүгін қалалық мәслихаттың кезектен тыс екінші сессиясында депутаттар көпшілік дауыспен Нұрымбет Сақтағановтың кандидатурасын қолдады. Айта кетейік, ол бұған дейін Ұлан ауданының әкімі қызметін атқарған болатын. Жаңа қала басшысын активке Даниал Ахметов таныстырды. Нұрымбет туралы айтсақ, мен Нұрымбетті 15 жылдан астам білемін. Ана Астанада жұмыс істегенде, қазірде өте тәжірибелі адал кісі. Сол себептен Семейге осындай адал тәжірибелі жігітті әкеліп отыр. Болашақ 5 жыл одан да тамаша болу керек. Тамаша Семейдің қаламыз бар, қаламыз бар. Сол себептен барлық мәселені негізгі жалпы білеміз. Содан кейін 10 күннен кейін мен тағы келем. Алдымыздағы 5 жыл тағы да Семей алға басу керек. Аймақ басшысы Ермак Сәлімовке 5 жылда атқарған жұмысы үшін алғыс айтып, одан әрі облыстың әкімінің тұрғын үй құрылыс мәселелері жөніндегі кеңесшісі болатынын атап өтті. Нұрымбет Аманұлы Сақтағаны 1970 жылы 6 тамызда оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген. Қызылорда педагогикалық институтын, Қызылорда аграрлық техникалық колледжін, МЭСА дистанциялық білім беру институтын, МЭСА Қызылорда экономика статистика және ақпарат институтын, Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік институтын мұғалім, заңгер, экономика және бизнес мамандықтары бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын 1992 жылы Қызылорда қаласында мұғалім болып бастаған. 1993-1994 жылдары қарулы күштер қатарында болып, 1995-2001 жылдары Қызылорда облысы бойынша кеден басқармасында, кейіннен Қазақстан Республикасының мемлекеттік кіріс министрлігінің кеден комитетінде қызмет атқарған. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының парламентіндегі үкімет өкілдігінің бас инспекторы, Қазақстан Республикасының экономика және бюджеттік жоспарлау министрлігінде бөлім бастығы, министрдің кеңесшісі қызметін атқарған. 2007-2010 жылдары Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің көші-қон комитеті төрағасының орынбасары, кейін Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің мемлекеттік инспекторы болған. 2012-2015 жылдары Шығыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары, 2015-2018 жылдары Шығыс Қазақстан әкімінің бірінші орынбасары қызметін атқарған. 2018 жылдан бүгінге дейін Ұлан ауданының әкімі болған. Айта кетерлігі, жаңа әкім 7 бала тәрбиелеп отырған көп балалы әке. Семей қаласының әкімі қызметі үлкен мәртебе, өз кезегінде өте жоғары жауапкершілік. Біз әріптестерімізбен, депутаттық корпустармен және жетеуі президентіміздің, үкіметтің, облыс басшылығының алдымызға қойып отырған мақсат міндеттерін аянбай еңбек етіп ақтаймыз деп сендіргім келеді. Семей қаласы ерекше мәртебеге ие киелі мекен, ұлы Абайдың, Шәкәрімнің, Мұхтардың туып өскен жері. Семей қаласы бүкіл Қазақстан интеллигенциясының, зиялы қауым өкілдерінің тірек қазығы деп айтамыз. Сондықтан да осы қаланы арман қарай жан жақты дамыту жолында барлық күш жігерімізді, білімімізді, біліктілігімізді салып жұмыс жасаймыз. Сондай-ақ бүгін бұрынғы қала әкімі Ермак Бидахметұлы Сәлімовтің Семей қаласындағы қызметіне арналған берекелі 5 жыл хабарын арнамыздан 20 сағат 10 минутта және 21:45-те көре аласыздар.
Шығыс Қазақстан облысында COVID-19 індетін жұқтыру бойынша эпидахуалдың тұрақталуы байқалуда. 24-ші қаңтардағы жағдай бойынша аймақта инфекцияның өсу қарқыны едәуір азайған. Осылайша облыс коронавирус індетін бағалау матрицасы бойынша жасыл аймақта қалып отыр. Бұл туралы облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің өкілі Қанат Тұрдиев аймақты коммуникациялар қызметінде өткен онлайн баспасөз мәслихаты барысында айтты. COVID-19 инфекциясы алғаш тіркелгеннен бері облыста 19865 адам инфекция жұқтырған. Қауіпті дерттің таралуын алдын алу мақсатында аймақта шектеу шаралары күшейтіліп, санитарлық талаптардың сақталуы қатаң қадағаланды. Облыста 176 мониторингтік топ құрылған. Осы уақытқа дейін 544 рейд жүргізіліп, нәтижесінде 832 нысан тексерілген. Оның 69-ның санитарлық талаптарды бұзғаны анықталды. Оларға қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, 2 200 000 теңгеден астам айыппұл салынған. Қанат Тұрдиевтің айтуынша қабылданған қатаң шектеу шаралары оң нәтиже беруде. Бүгінгі күні облыста инфекцияның өсу қарқыны төмендеген. Эпидемиологиялық жағдай талдау барысында облыс бойынша өсім қарқынының ағымды жылдың 24-ші қаңтарында тәулігіне 0,3%-ды, аптасына орташа есеппен 0,2%-ды, Өскемен қаласы бойынша 0,3%-ды, Семей қаласы бойынша 0,3%-ды құрағаны анықталып отыр. Облыс бойынша репродуктивтік орташа мән 1:0-ге тең болып отыр. Аталған көрсеткіштерге сәйкес облыс коронавирустық инфекцияны бағалау көрсеткіші бойынша жасыл аймақта қалып отыр. 25-ші қаңтардан бастап облысымыздың Павлодар өңірімен шектесетін аумағында 2 санитарлық бекет қойылды. Оған көршілес облыстағы эпидемиологиялық жағдайдың ушығып, қызыл аймаққа енуі себеп болған. Егер көршілес Алматы, сонымен қатар Қарағанды облыстарында да осындай жағдайлар болып, облыс қызыл аймаққа енетін болған жағдайда аталған облыстар мен шекаралас жерлерде де аталған бекеттер жұмыс істейтін болады. Жоғарыда аталған қаулының бірінші қосымшасында көрсетілген адамдар растайтын құжаттар арқылы аталған бекеттер арқылы өте алатын болады. Қажет болған жағдайда жекелеген санаттағы адамдарға санитарлық бекет арқылы шығуға және облыс аймағына енуге рұқсатты аудан немесе қалалық әкімшіліктер тарапынан берілетін болады. Облыстық департамент өкілінің атап өткеніндей, белгіленген санитарлық нормалар сақталмаса жағдай ушығуы мүмкін. Сондықтан әр азаматтың жауапкершілік танытып, сақтық шараларын естен шығармаған жөн. Бердібек Қарымбай, Семей телеарнасы. Семейде былтыр 23 отбасы атаулы әлеуметтік көмекті заңсыз алған. Олар барлық қаражатты мемлекетке қайтарған. Сала мамандары тұрғындар арасында табысы туралы жалған анықтама әкелу және әлеуметтік шартты бұзу сынды әрекеттердің әлі де кездесетінін айтады. Елімізде атаулы әлеуметтік көмек 2018 жылдан бастап беріледі. Бұл аз қамтылған отбасыларына арналған. 2019 жылы әр балаға 21,000 теңгеден тағайындалып, алушылар қатары көбейген. Ал былтырдан бастап мемлекеттік жәрдемақы тағайындауда өзгерістер болды. Енді 4 баласы бар отбасы 42,000 теңге, 5 баласы барлар 53,000 теңгеден алады. Яғни жанұяда бала саны көбейген сайын көмек көлемі де арта бермек. Қала тұрғыны Айгүл Әубәкірова көп балалы ана. Бірнеше жылдан бері атаулы әлеуметтік көмек алып келе жатқан ол, қаражаттың жанұясы үшін айтарлықтай қолдау екенін айтады. Атаулы әлеуметтік көмек дегеніміз ол көп көрім көмек. Ата-аналарға, нелерге бұрын ондай болған жоқ, неге сондай көмек. Қазір көп балалы ата-аналарға деген қосылған 4 баласы және одан көп ата-аналар қосылғанда болды көп көрім көмек. Сонымен бірге атаулы әлеуметтік алып отырған адамдарға мектеп тарапынан да қаншама көмектер беріледі, киімдер, тегін тамаққа, үкімет тарапынан беріліп отырған өте жақсы көмек деп ойлаймын. Атаулы әлеуметтік көмек беру ережесіндегі былтырғы өзгерістерге сәйкес бұрын жәрдемақы алып келген кейбір отбасылардың кіріс мөлшері жан басына шаққанда артық болып шығады. Сондықтан мемлекеттік көмекті алушылар саны 45%-ға төмендейді. За 2020 год мы назначили адресную социальную помощь 3000 семьям. 2020 жылы 3000 отбасына атаулы әлеуметтік көмек тағайындалды. Бұл мөлшермен 12,000 адам. Ол ережеге сәйкес шартты және шартсыз ақшалай көмекте бөлінеді. 2021 жылдың қаңтарына мемлекеттік көмекті 2070 адам алды. Қазіргі кезде карантинге байланысты бұл отбасылардың өтініштері 4-тоқсанның табысы бойынша автоматты түрде ұзартылады.
Былтыр қаламызда жалған анықтама келіп, атаулы әлеуметтік көмек алғандар анықталған. Мемлекет қолдауын заңсыз иеленгісі келгендерді бөлімдегі учаскелік комиссия анықтап, тиісті шаралар қолданған. У нас есть еще участковая комиссия, которая рассматривает. Бізде участковая комиссия жұмыс істейді. Оның мүшелері өтініш берген әр отбасының материалдық жағдайымен танысады. Яғни әрбір адамның үйіне барып тұрмысын зерделейді. Тексерулер нәтижесінде әлеуметтік шарттың бұзылуы және жалған ақпарат беру деректері анықталды. Ол адамдарға жәрдемақы беру тоқтатылып, сот арқылы қаражат мемлекетке қайтарылды. Атап өтерлігі, былтыр өңірімізде әлеуметтік шартты бұзған үшін 278 отбасына атаулы әлеуметтік көмек беру тоқтатылған. Сондай-ақ жалған құжат өткізген 23 жанұя заңсыз алған мемлекет қаражатын ерікті түрде қайтарған. Рыскүл Мадвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Облыста 90-нан астам елді мекенді су басу қаупы бар. Бұл туралы аймақ басшысы Даниал Ахметов әлеуметтік желідегі жеке парақшасында жазды. Оның айтуынша, 10-шы ақпаннан су басу қаупы бар учаскелерді тексеру және облыс аумағындағы гидрологиялық жағдайға аэровизуалды мониторинг жүргізу жұмыстары басталады. Бүгінде су басу қаупы бар 94 елді мекен немесе 7191 тұрғын үй орналасқан 121 учаске анықталды. Мамандардың айтуынша, Өскемен қаласы, Алтай, Қатонғарағай, Тарбағатай, Глубокое және Барадулиха аудандарында қауіп орта деңгейден жоғары. Өзендерінің басым бөлігіндегі мұздың қалыңдығы өткен жылдардағыдан көп. Қауіпті төмендету мақсатында Бұқтырма, Ертіс, Күршім, Уба өзендерінде алдын алу жарылыс жұмыстарын жүргізу үшін 18 учаске анықталды. Су тасқынына қарсы іс-шараларды өткізуге облыстық бюджеттен бірінші кезекте жарылыс және жағалауды нығайту жұмыстары үшін қаражат бөлінбек. Сонымен қатар барлық су қоймаларындағы судың деңгейін бақылау жүргізіледі. Оның ішінде қазсу шаруашылығына қарасты аумақтар да бар. Өткен жылдарда болған су тасқынын ескере отырып, әкімдерге комиссия құру және алдын алу іс-шараларын қолға алу тапсырылды. Екінші семестрден бастап, еліміздегі барлық колледждер мен жоғары оқу орындарының бірінші курс студенттері офлайн тәртіпке оқуға көшті. Білім және ғылым министрлігіне COVID-19 таралу қаупін ескере отырып, арнайы әдістемелік ұсыныстар әзірленген. Соған сәйкес жоғары және орта арнаулы оқу орындарында санитарлық талаптар мен зарарсыздандыру ережелері қатаң сақталуы керек. Бірінші курс студенттерінің оқу үрдісі қалай жүріп жатыр? Арнамыздың түсіру тобы барып көрген еді. Санитарлық ережелерге сәйкес колледж ғимаратына кіргенде медициналық бетперде кию тәртібі қатаң сақталуы тиіс. Сонымен қатар әдеттегідей қолды антисептикпен зарарсыздандыру, дене қызуын тексеру шаралары жүргізіледі. Орта арнаулы білім беру мекемелері дәстүрлі оқу форматына көшкенімен айтарлықтай өзгерістер бар. Бірінші курс студенттері 15 адамнан шағын топтарға бөлінген. Сабақ жылжымалы кесте бойынша әр топқа жеке-жеке өткізіледі. Студенттер мен мұғалімдердің сабақ кезінде де маска кию шарт. Кабинеттік жүйе тоқтатылды. Яғни барлық сабақтар бір сыныпта өтеді. Үзілістерді сырғымалы кесте бойынша жүреді. Бұл студенттер арасындағы байланысты барынша азайту мақсатында жасалған. Чтобы минимизировать вот эти все риски заражения, расписание занятий. Бұл індеттің таралу қаупін төмендету мақсатында жасалып отыр. Сабақ кестесі сырғымалы жүйе бойынша жасалды. Таңертең 9-да сабақтар басталады. Сағат 9-да бірінші топ келсе, 9-10-да екінші топ келеді. Яғни олар үзіліске сырғымалы кестемен шығады. Үзіліс қоңыраулары соғылмайды. Себебі әр мұғалімнің сабақты аяқтау уақыты белгіленген. Үзіліске әр топ кезекпен шығып отырады. Студенттер үзіліске шыққан бойда оқу бөлмесі желдетіліп, ылғалды зарарсыздандыру жүргізіледі. Сабақ өтетін әр сыныпта бактерицидті шамдар мен антисептиктер орнатылған. Үзіліс кезінде студенттер ара қашықтықты сақтап, дәліздерге жиналмауы тиіс. Дегенмен қатаң санитарлық талаптарға қарамастан, бірінші курс студенттері колледжге баруға және дәстүрлі форматта білім алуға рұқсат етілгеніне қуанышты. Бізде ең алдымен онлайн және офлайн түрде оқыдық. Онлайн түрге қараған кезде офлайн түрі, яғни біз міне екінші семестр келдік, өте жақсы, яғни через экран арқылы көргеннен, бұлайынан бетпе-бет көріп, мұғалімді түсінгенімізге өте қуаныштымыз. Дистанционна кезінде, яғни көп деген интернет ақаулары болды, бірақ соған қарамастан жартысымыз бағамызды жақсы аяқтадық. Дәстүрлі оқу форматына көшуді асыға күткен студенттер ғана емес, бірнеше ай бойы қашықтан жұмыс істеген оқытушылар да студенттермен қайта қауышқандарына қуанышты.
Студенттердің қарым-қатынасы өте жақсы, олар оқуды сағынған, колледжді көруге асыққан, өздерінің қатарлас оқитын студенттерін көруге асыққан. Және де білім беру барысында осы офлайн аудиториялық сабақтарымыз өте жақсы өтеді. Оқушы білмеген жерін тез сұрап алады, қанағаттандыралық жауапты алады, білімге жақсы өзін әсерін тигізеді. Оқу үрдісінің офлайн тәртібінде ұйымдастырылуында білім және ғылым министрлігінің әдістемелік ұсынымдары басшылыққа алынуымен қатар барлық колледждер мен университеттерде еліміздің және облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулылары қатаң сақталуы шарт. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде. Облыс орталығындағы онкология және хирургия көпсалалы орталығында ашық есік күндер өтті. Облыс тұрғындары жатыр мойны обырына тексеріліп, мамандардың кеңесіне жүгінуге мүмкіндік алды. Қазақстанда жатыр мойын ісігі сүт безі обырынан кейінгі екінші орындағы қатерлі дерт. Онкологияның алдын алудың ұтымды жолы әйелдер қауымына жарты жылда бір рет гинеколог қабылдауында болып, тиісті ем-шаралардан өту аса маңызды. Мамандардың айтуынша, бұл дертпен көбінесе 40-60 жастағы әйелдер ауырады, бірақ соңғы жылдары ол жасарып 20-30 жастағы әйелдер арасында да жиі кездесуде. Бұл тұрғыда жатыр мойын ісігін алдын алу бойынша барлық онкологиялық мекемелерде 18-ші және 24-ші қаңтар аралығында профилактикалық шаралар өтті. Қазақстанда выявляется порядка 1500 данных случаев. Қазақстанда орта есеппен жылына 1500 адамда бұл ауру тіркеледі. Шығыс Қазақстанда аталмыш көрсеткіш жылына 200-250-ді құрайды. Біз алдын алу шараларын үнемі ұйымдастырамыз. Мұндай профилактикалық жұмыстар жүйелі түрде өтіп тұруы маңызды. Мамандар жатыр мойыны обыры өте баяу деңдейтінін айтады. Алғашқы кезеңде тіпті ешқандай белгі болмайды. Алайда салдары айтпаса да түсінікті. Сол себепті дәрігерге жиі қаралып тұру аса қажет. Өйткені дертті ерте кезеңде анықтау өте маңызды, дейді мамандар. Ашық есік күндері аясында нәзік жандыларды білікті онкогинеколог мамандар қабылдап, тиісті кеңестер берді. Бұл ауру бірден білінетін дерт емес. Жылдар бойы дейіндеп өрши түседі, тіпті 4 жылға дейін созылатын жағдайлары да болады. Обырды дер кезінде анықтау оны жеңуге көмектеседі, бірақ бұл үшін әр әйел өз денсаулығына мұқият болып, денсаулықтағы қандай да бір өзгерісті байқаған кезде бірден мамандар көмегіне жүгінген абзал. Айта кетейік, дүниежүзілік денсаулық ұйымы 2021 жылды жатыр мойны обырымен күрес жылы деп жариялаған болатын. Бақытгүл Қазес, Меруерт Расулова, Кристина Даутова, Бірлес Қайрат. Семейде екі полиция қызметкері 4 адамнан тұратын отбасын өрттен аман алып қалды. Төтенше жағдай 24-ші қаңтарда түнгі сағат 3-4 шамасында Пархоменко көшесіндегі жеке тұрғын үйде болған. Патрульді қызмет барысында жақын маңда жүрген екі полиция қызметкері Диас Ағзамов пен Азамат Абарайханов өрт сөндіру бөліміне қоңырау шалып, үй иелерін оята бастайды. Олар қақпаны қағып, дыбыс күшейтетін құрылғыны қолданады. Үйде ешкім оянбаған соң, тәртіп сақшылары өртеніп жатқан үйге көрші ауылы арқылы өткен. Терезені сындырып ішке енген полиция қызметкерлері қою түтіннің арасынан 4 адамды қауіпсіз жерге шығарған. Белгілі болғандай, үйде 1963 және 1967 жылы туған ерлі зайыптылар, олардың 18 жасар ұлы мен 90 жастағы қария болған. Оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері зардап шеккен азаматтарды тексеріп, олардың өмірлеріне қауіп жоқ екенін анықтаған. Құтқарушылар тілсіз жауды ауыздықтады. Алдын ала мәліметтер бойынша үй толығымен жанып кеткен. Өрт сөндіру бөлімшелері келген сәтте жалпы ауданы 70 шаршы метр болатын үйдің кіреберісінің төбе жабыны отқа оранған. Сондай-ақ 10 шаршы метр гараж шатырының ағаш құрылымдары жанған. Төтенше жағдайлар басқарамасы мамандары қызыл жалынның шығуына электр құралдарының апатты жағдайы және отқа абай болмау себеп болуы мүмкін деген екі болжам жасап отыр. Бүгінгі осы жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.